Павлодар қаласында 3 бірдей тұрғын үй пайдалануға берілді. Нысандар өңірлерді дамыту 2020 және нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде бой көтерді. Мемлекеттік мерекелер қарсаңында 400-ден астам отбасы баспаналы болды. Бұл үйлердің құрылысына шамамен 4 миллиард теңге жұмсалды. Үйлерді салуда отандық құрылыс материалдары қолданылды. Айта кетек, бүгінде Ертіс өңірі тұрғын үй құрылысы бойынша елімізде көшбасшы облыстардың қатарында. Биылғы жылы пәтерлерді салу көрсеткіші 1,5 есеге артқан. Жыл соңына дейін тағы 2 баспана жұртшылық игілігіне беріледі. Бұл 250-ден астам жанұя пәтер кілттеріне ие болады деген сөз. Мы очень рады, что мы получили на праздник ключи. Қуанышымызда шек жоқ. Құрылышыларға мың алғыс. Осы пәтеріміздің кілтін қашан аламыз деп көп күттік. Мерекелер қарсаңында баспаналы болдық. Бұл ең қымбат сый біз үшін.